Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін өздеріңізге тұздалған қырыққабат әзірлейтін боламын. Орысша айтқанда капуста по-корейски деген. Достар, енді қырыққабатымыздың жасалу жолына кірсек, мен мұнда үлкен қырыққабатпен жасайтын боламын. Мұнда мендегі қырыққабаттың түрі Пекиннің жаңағы қырыққабаты. Сіздер қалауларыңызша қалаған қырыққабатпен жасаңыздар болады. Видеодағындай осы қырыққабатымызды ортасынан бір бөліп, және бөлген бөліктеріміздің тағы ортасынан бір бөлемізді. Видеодағындай шұңқырлау ыдысқа жаңағы нығыздап, тығыздап орналастырамыз. Қырыққабатымызды орналастырып болған соң, салқын суымыздың үстінен, мұнда менде 1 литр салқын су, осының үстінен 3 ас қасық тұз салдым да жақсылап араластырып, осы қырыққабаттың үстінен суымызды құямыз. Су құйған кезде бізде су қырыққабаттан асып кетпеу керек. Сәл жаңағы жетпей тұру керек бетіне деуір. Себебі біз қазір осы қырыққабатымыздың үстінен тәрелкемен бетін жауып қоямыз. Мен осындай кішірек тәрелке қойдым, және оның үстінен салафан қалтасын жаптым. Өйткені мен далаға қоям 2-3 күнге. Оның үстінен көріп тұрғандарыңыздай бақылашқаға су құйып, ауырлау етіп, осының үстінен қойып қойдым. Менде мұнда 3 күн тұрды, салқындау жерге қойдым. Қазір біздің қырыққабатымыз дайын болғанын осылай қатты жаңағы қырыққабаттың жапырағын майыстырып көресіз. Егер ол порт етіп сынбаса, осылай майысып тұрса, онда біздің қырыққабатымыз жаңағы тұздауға уже дайын болған деген сөз. Егер тұзын жаңағы міндетті түрде көріңіздер. Қырыққабаттың егер қатты аштылау болса, салқын сумен жаңағы аздап жуып жіберсеңіздер болады. Мендегі тұз жаңағы дәмі жақсы екен. Енді менде өзім қолдан жасалған үйдегі аштықы, жаңағы орысша айтқанда аджика дейді ғой, аштықы нем бар. Осыны жаңағы тұздаған қырыққабатымыздың арасына осылай әр жапыраққа жағып шығамын. Қатты көп жақпаймын. Жаңағы шлей аз да жақпаймын, орташа жаңағы немен жағып жатырман. Осы кезде достар, лаж болса жаңағы бір киетін қолғап киіп алуларыңызға кеңес етемін. Менде үйде болмағандықтан абайлап қолымның ұшымен ұстап, осылай аштымен жағып шықтым. Және кеңірек беті жабылатын ыдыстарға жаңағы тұздалған, жағылған қырыққабатымды осылай нығыздап қойып шықтым. Қырыққабатымызға аштыны жаққан кезде міндетті түрде суын сорғытып алыңыз. Себебі бұның үстіне жаңағы аштыны жаққан соң, жаңағы қырыққабатымыздың бойындағы су жаңағы бәрібір өзі шығады. Осымен біздің қырыққабатымыз дайын. Достар, арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Сіздермен болған дәмді ас, астарыңыз дәмді болсын.